Қайырлы күн, құрметті көрермендер! Қазақстан Республикасы премьер-министрінің ресми ақпараттық ресурсы студиясына қош келдіңіздер. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің сайлауалды бағдарламасымен Қазақстан халқына жолдауында қазақстандық экспорт үлесін арттыру және сыртқы сауданың географиялық ауқымын кеңейту мәселесіне ерекше назар аударды. Осыған сәйкес ағымдағы жылы қазақстандық өңделген тауарлардың жаңа нарықтарын іздеу мақсатында экспорттаушылар үшін Қазтрейд институты құрылған болатын. Бүгін осы Қазтрейд сауда саясатын дамыту орталығы акционерлік қоғамының экспорттық талдау жөніндегі жобалар басшысы Шыңғыс Әділбекұлы бізде қонақта. Қош келдіңіз. Біз жоғарыда атап өттік, мемлекет басшысы отандық тауарлардың экспорты мәселесіне ерекше көңіл бөлуде. Экспорт үлесін арттыру бұл үкіметке жүктелген негізгі тапсырмалардың бірі болды. Сіздіңше неліктен отандық өндірушілердің сыртқы нарыққа шығуына баса мән беріліп отыр? Рахмет. Қазіргі таңда сіз айтқандай президент тапсырмасына байланысты 2022 жылға дейін 1,5 есеге, 2025 жылға дейін 2 есеге шикізаттық емес экспортты арттыру негізгі мақсат болып отыр. Бұның ең басты маңыздылығы, яғни қазіргі таңда барлығымыз білеміз, халықаралық нарықтардың өзгермешілігі артып келеді. Сол мақсатта біздің экономиканың нарықтар өзгермешілігіне тәуелділігін бәсеңдету басында ең басты жасалып жатқан жұмыстар осыған негізделген. Сонымен қатар шикізаттық экспортқа тәуелділікті төмендету мақсатында тағы айтып кетер болсақ, отандық өндіріс ошақтарының күшейту, негізгі тауарлардың халықаралық аренада бәсекелестігін арттыру, сонымен қоса қазір айтатын болсақ, қарапайым тауар сатқаннан гөрі оған қосымша құн қосып сатқан біздің экономика үшін тиімдірек болып табылады. Жалпы ішкі өнімдегі үлестің артуына септігін тигізеді. Сонымен қоса әлеуметтік-экономикалық мәселелерді де өзінше шешіп кете алады, яғни жаңа жұмыс орындарының ашылуы, тауардың сапасының артуы, қазақстандық брендтің әлемге танымал болуы осы мәселе аясында шешілуі керек. Жақсы, сауда және интеграция министрлігі жанынан Қазтрейд мекемесінің құрылғандығын жоғарыда айтып өттік. Жалпы бұл мекеменің мақсаты мен міндеті қандай? Осыған тоқталсаңыз. Иә, қазіргі таңда Қазтрейд өз жұмысын бастады. Қазіргі таңдағы аса бір экспорттаушылар үшін проблемалардың бірі ол мемлекет тарапынан берілетін қолдаулардың әртүрлілігі. Яғни осы барлық қолдау операторларын бірыңғай бір терезеге жұмылдыру және де орталықтандыру осы біздің ең басты мақсатымыздың бірі болып табылады. Сонымен қатар Қазтрейд аясында қазіргі таңда электронды портал ашылмақсы. Бұл портал негізінде экспорттаушылар өздерінің тауарларын шетелдерге танымалдандыру, маркетингтік зерттеулер жүргізу. Сонымен қоса біздің тауарларды, отандық тауарларды шетелдегі тұтынушылардың білуіне өз септігін тигізеді. Жақсы, рахмет. Қазіргі таңда экспорттық бағытты қолдау аясында қандай іс-шаралар енгізілуде, қандай жаңашылдықтар енгізілуде және жүзеге асырылуда? Түсінікті, қазіргі таңда жаңа іс-шаралардың ең басты айта кетері ол экспорттық акселератор болып есептеледі. Қазіргі таңда біз бұның методологиялық әдістамалық концепциясын дайындау барысындамыз. Қазтрейд акселератор деп атадық. Акселератор аясында еліміздің кәсіпкерлері өздерінің тауарларын экспортқа шығаруға мүмкіндігін алады. Яғни бұлардың ішінде потенциалды экспортерлар бар. Сонымен қатар қазіргі таңда жылына 1-2 рет немесе аз көлемде экспорттап жүрген кәсіпкерлер болатын болса, өздерінің бағанағы айтқан экспорттық көлемін арттыруға немесе сонымен қоса жаңа рыноктардың ашылуына өз мүмкіндіктерін алады. Экспорттық акселератор әлемде қазір өзінің қалай жұмыс жасайтынын және де оның тиімділігін көрсете алды. Келесі жылдан бастап біздің Қазақстанда да жұмыс жасайды деген ниеттеміз. Жақсы, ал электрондық сауданың Қазақстандағы әлеуеті жайында не айтасыз? Қазақстанда осы бөлшек сауда айналымында жалпы көлемде электрондық
коммерцин пайз төмен қазіргі таңда. Осы біздің министрліктің аясында тұрған ең басты мәселелердің бірі цифрлық Қазақстанды іске асыру үшін Қазақстан Республикасының сауда және интеграция министрлігі қазіргі таңда өзінің жол картасын даярлап бекітті. Бұл жол карта аясында электронды саудада экспорттың үлесін арттыру, сонымен қатар отандық компаниялардың электрондық саудаға тарту және инфрақұрылымды дамыту, тұтынушылардың өзіндік құқықтарын қорғау платформасын дайындау. Тағы да айтып кететін болсақ, қазан айында осы жылды ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірге отырып, Қазтрейд белгілі бір Қазтрейд интернет экспорттаушы мектебі бағдарламасын жүзеге асырған болатын. Бұл, яғни, еліміздің бизнесмендерін әлемдік электронды платформаларға шығаруға өз мүмкіндігін береді. Қазіргі таңда 50 экспорттаушы анықталып отыр. Бұл компаниялар 50, яғни, алтын тауар жеткізуші деген атаққа ие болып, Alibaba платформасында жұмыс жасап бастайды. Тағы бір айта кететін маңызды нәрсе, қазіргі таңда әлемдік электрондық цифрлық платформалардың дамуына сәйкес, Қазақстанда да электрондық саудада жұмыс жасау қазіргі кәсіпкерлер үшін ерекше бір маңызды рөл атқаратынын халық арасында танымал болып келеді. Яғни, бұл біз үшін тұрған аса бір маңызды міндеттердің бірі, яғни 25 жылға дейін 5-10% аралығында электрондық сауда үлесін жеткізгіміз келеді. Мемлекет тарапынан экспорттаушыларға қандай қолдау формалары қарастырылған? Қазіргі таңда президент жарлығына байланысты министрлік аясында өзіндік жол картасы дайындалды. Бұл жол карта ішкі және сыртқы кедергілерді ерекше назар аударады. Сонымен қатар маркетингтік зерттеулерге өзіндік үлесін тигізеді. Бұл, яғни, біздің қазақстандық бренд Made in Kazakhstan дейміз шетелдерде таныту. Сонымен қатар өзіндік бірыңғай қаржылық қолдау іс-шаралары қарастырылған. Ең басты мақсат біріне жатқызуға болады, яғни қызмет көрсету экспортында аса маңызды рөл атқарылған. Бұл аяда, яғни, алыс шетелден туристік ағындарды ұлғайту, туристік сатып алу қабілетін жақсарту, яғни бұл аяда tax-free дейміз, сол іс-шараны енгізу. Сонымен қатар шетелдік студенттерді Қазақстанда білім алуына ынталандыру жұмыстарын жүргізу. Яғни 81 іс-шара қолданылған көзделген болатын болса, оның 52-сі экспорттық тауар экспортына арналған, ал 29-ы қызмет көрсету аясында. Шикізаттық емес экспортты қолдаудың мықты әлемдік деңгейге бәсеке қабілетті жүйесін жасау, бұл біздің ең басты мемлекет аясында президенттің қойған тапсырмасына сәйкес ең басты міндеттердің бірі болып табылады. Жақсы. Экспорттаушылардың басты проблемасы қандай және оларды шешу жолдары қарастырылған ба? Сұхбат соңында осы туралы айта кетсеңіз. Қазіргі таңда барлығымыз білетінде ішкі және сыртқы кедергілер кездеседі экспорттаушылардың процесі негізінде. Осыған байланысты жоғарыда айтып кеткен жол картасы аясында біздер құқықтық актілерге талдау жүргіземіз. Сонымен қатар материалдық және уақыт шығындарын қысқарту мақсатында жұмыстар жүргізілетін болады. Еуразиялық экономикалық одақтың кедендік шекарасындағы инфраструктурына жақсарту мақсат болып отыр. Сонымен қатар шығу сертификаттарын алуды электрондық түрге ауыстыру көзделген. Жақсы, рахмет сізге, Шыңғыс Әділбекұлы, арнайы уақыт бөліп келіп, толыққанды ақпарат бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермендер, осымен біз жұмысымызды аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет.